құрметті қазақ елі. Абай атамыздың 175 жылдығына орай жүргізіліп жатқан өлеңдер оқу эстафетасына өз үлесімді қоссам деймін. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді осыма, қолымды мезгілімен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы, қолымды дөп сермесем істермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытудан жек көрмедім. Баламды медресеге білдеп бердім, қызмет қылсын шен алсын деп бермедім. Өзімде басқаша түс көрмедім, қазақта қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім. Ендігі кезекті оқушыларым 11-ші сыныбына жолдаймын. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, қиыннан қиыстыра ерталасы. Тілге жеңіл жүрекке адал жылы теп-тек жұмыр есін айналаса. Бөтен сөзден болған сөз сарасы, ол ақынның білімсіздік бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушының көңілдадан, ол жүрген сөз таныс бір парасы. Өлсе өлер табиғат адам емес, сол бірақ қайтып келіп ойнап күнмес. Менімен еркінің айырылғанын өлді деп ат қойып дүниеге бермес. Көп адам дүниеге бой алдырып аяғынан көп шалдырған. Өлді деуге сияма ойлаңдаршы, өлмейтұғын артына сөз қалдырған. Әсемпаз болма әңгімеге, өнерпаз болсаң арқалар. Сен де бір кірпіш дүниеде кетігін тапта барған. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қоғамға. Әділет шафқат кімде бар, сол жараса туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз бірге қалса қазаққа. Алдың жалын артымыз барар едің қай жаққа. Интернетте оқып жүр талай қазақ баласы, жұмыс бірін көтерім дүние қолдың саласы. Балам закон білді деп қуанар ата-анасы, ойында жоқ олардың шариғатта шаласы. Орыс тілі жазуы білсем деген таласы, прощение жазуға тырысар келсе шамасы. Өлеңге әркім ақпар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын сырты күміс сөз жақсын, қазақтың кемістері қай баласы. Бұрынғы ескі билікті самбарлап, мақалдап айтты деген сөз қосарлап, ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерде өлең қытты жоқтан ғана. Интернетте оқып жүр талай қазақ баласы, жаңылыс бірін көкөрін бейне қолдың саласы. Балам закон білді деп қуанар ата-анасы, ойында жоқ бірінің шариғатта саласы. Орыс тілі жазуы білсем деген таласы, прощение жазуға тырысар кеше санасы. Инсапсызға не керек істің ақ пен қарасы, нан таппаймыз демейді бүлінсе елдің арасы. Издихатсыз мехнатсыз табылмас қылым арасы, аз білген көпсінсе көп қазаққа епсінсе кімге түсер панасы. Жат елден қайыршылық қылып жүріп, өз елін бай деп мақтап құдай қарғап. Қайда бай мақтан шаққа барған таңдап, жиса да бай болып та қанша малдап. Қазаққа өлең деген бір қадірсіз, бұл жырақ көрмейді соларды. Өлеңге әркімнің ақпар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын сырты күміс сөз жақсын, қазақтың кестіре қай баласы. Бұрынғы ескі бейді тұрсам барлап, мақалдап айта деген сөз қосарлап. Ақындар ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қып жоқтан қаптап. Құлақтан кіріп бойдалар, жақсанында түгей көңілге түрлі ой салар, әнді сөзін мөлшесін. Дүниеде ойдан шығады, өз-өзіңді ұмытып. Көңілің әнді қалады, жүрегің бойды жылатып. Тәңірінің берген өнері көк бұлттан ашылса, сылдырлап неге келісім, тас бұлақтың суындай. Күлеген жүрек өз үшін тұра алмас әсте жұлынбай. Тәңірінің күні жарқырап, ұйқыдан көңіл ашар көз. Қуатты ойдан басқырап, еркеленіп шығар көз. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баттанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмір алдында, оған қарай өтесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, малшышпақ, бес дұшпаны білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асыңыз көрсеңіз. Ақ киімді денелі ақсақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік, аяз бен қар, кәрі қудан қыз келіп әлек салды. Ұшпадай көркін күйген оқшырайды, аяз бені қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сексек қар жауып мазаңдалды. Борандай бұрқ-сұрқ етіп долданғанда, алты қанат ақ ордайы шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен күн қабаттап келген малшы